Саламатсыздар ма, балалар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ықтималдықтар теориясының элементтері. Бүгінгі сабақта нені қарастырамыз? Біріншіден оқиға, кездейсоқ оқиға, ақиқат оқиға, мүмкін емес оқиға, элементар оқиға, қолайлы нәтижелер, тең мүмкіндікті және қарама-қарсы оқиғалар ұғымдарымен танысасыңдар деген. Элементар және элементар емес оқиғаларды ажыратуды үйренесіңдер дейді. Жалпы оқиға дегеніміз не, иә? Міне тұр, бізде оқиға деп мағынасы бар. Орындалатын немесе орындалмайтын құбылысты айтады. Мысал ретінде мына жердегі мысалдарды бір қарастырып жай, таңертең жаңбыр жауады. Бұл болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін бір, иә, міне. Орындалатын немесе орындалмайтын. Орындалуы да мүмкін, орындалмауы да. 9-шы сынып оқушылары алгебра пәнін оқиды дейді. Бұл дәл қазіргі жағдайда орындалатын оқиға бұлай. Ал енді шыршада алма өседі. Бұл орындалмайтын оқиға. Телефон соққан кезде абонент бос болмады. Бұл да орындалуы мүмкін, орындалмауы мүмкін жағдайлар. Телефон станциясына тәулік бойы түскен қоңырау саны 1000-нан асты. Бұл да болуы мүмкін, болмауы да мүмкін. Енді оқиғалар белгілеген кезде біз оны латынның үлкен әріптерімен белгілейді екенбіз. Міне тұрған А, Б, С. Яғни мысал ретінде таңертең жаңбыр жауады деген оқиғаны біз А оқиғасы деп қарастыруымыз мүмкін. 9-шы сынып оқушылары алгебра пәнін оқиды дегенде біз Б оқиғасы деп қарастыруымыз мүмкін. Яғни осылай белгілеп аламыз. Енді оқиғалар былай бөлінеді екен. Ақиқат оқиға, кездейсоқ оқиға, мүмкін емес оқиға деп бөлінеді. Енді қараймыз, ақиқат оқиға дегеніміз не? Тәжірибе барысында міндетті түрде орындалатын оқиға ақиқат оқиға деп аталады дейді. Оған мысал ретінде нені қарастыруға болады? Мінекей, біздің мына жоғары жақтағы оқиғалардың ішінен міне мына ақиқат оқиға деген қарайтын болсақ, мына жерде біздің мысалмен келтіріп қойған екен. Ақиқат оқиғалардың мысалы. 9-шы сынып оқушылары алгебра пәнін оқиды. Бұл ақиқат, иә? Күзден кейін қыз түседі дейді. Бұл да ақиқат оқиға. Міне осындай оқиғаларды біз ақиқат, расымен де болатын нәрсені біз ақиқат оқиға ретінде қарастырамыз. Келесі екінші оқиғамыз ол біздің кездейсоқ оқиға екен. Тәжірибе барысында орындалатын немесе орындалмайтын оқиға кездейсоқ оқиға деп аталады. Яғни болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін жағдайлар өмірде кездесіп жатады. Ондай оқиғалар біз кездейсоқ оқиға деп атайды екенбіз. Оған міне мысалдар. Тиынды лақтыру барысында оның бір жағында елтаңба жағымен түсуі. Кейбір жағдайларда, иә, мына жағдайларда елтаңба жағымен түспеуі. Яғни бір лақтырған кезде ол елтаңба жағымен түсуі де мүмкін, түспеуі де мүмкін. Бұл орындалатын немесе орындалмайтын оқиғаға жатады. Елтаңба жағы түсуі де мүмкін, түспеуі де. Осындай оқиғалар біз кездейсоқ оқиға деп атайды екенбіз. Келесі орындалуы ауа райымен байланысты. Мысалы, таңертең жаңбыр жауады оқиғасы бір жағдайларда орындалады, кейбір жағдайларда орындалмайды. Яғни орындалуы да мүмкін, орындалмауы да мүмкін. Түсінікті деп ойлаймын. Кездейсоқ оқиға дегеніміз орындалуы мүмкін немесе орындалмауы мүмкін, иә, екеуін біреуі болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Келесі мүмкін емес оқиға дейді. Тәжірибе барысында, яғни берілген жағдайда орындалмайтын оқиға мүмкін емес оқиға деп аталады дейді. Мүмкін емес оқиға, мінекей бізде мына жерде көрсетілген, оған мынадай мысал. 5 теңге жазуы бар тиынды лақтырғанда тиын 2 теңге жазуы бар жағымен түседі дейді. Бұл не нәрсе? Біздің 5 тиын деген кезде бір жағында 5 жазылып тұрады, екінші жағында елтаңба. Оны лақтырған кезде ешқандай жағдайда 2 деген жазу шықпайды бізде. 2 деген жағымен түспейді, 2 деген жағы жоқ оның. Осындай оқиғаларды біз мүмкін емес оқиға деп атаймыз. Келесі, маусым айынан кейін қаңтар айы келеді дейді. Маусым айынан кейін бізде қандай ай келеді? Қаңтар айы емес қой, иә? Бізде маусымнан кейін шілде айы келеді. Қаңтар емес. Бұл да орындалмайтын оқиға. Сондықтан бұны біз мүмкін емес оқиға деп атайды екенбіз. Енді қараймыз, бірнеше жай оқиғаларға бөлуге болмайтын оқиға элементар оқиға деп аталады дейді. Ал енді осы элементар оқиға дегенімізге мысал келтірген мына тұрған элементар оқиға. Қандай оқиғаны біз
элементар оқиға, қандай оқиғаны элементар оқиғаға жатқызбаймыз. Оған былай қарастырайық, мынадай бір жағдай талайық, мына ойын сүйегін лақтырғанда кез келген бір санды айтайық, мысалы 5 жағымен түсуі дейтін болсақ, бұл бізде элементар оқиға, оны біз ары қарай бөле алмаймыз, яғни тағы да оқиғаларға бөле алмаймыз, бірнеше оқиғаларға бөлінбесе, оны біз элементар оқиға деп атаймыз. Бұл енді бөлінбеу жағдайын түсіндіру қиынырақ болады, бөліну жағдайын қарайтын болсақ, былай келтірейік. Бірінші мысал жаңағы элементар оқиға осындай болды. Мысалы 3 жағымен түсуі, немесе 4 жағымен түсуі, немесе 6 жағымен түсуі. Өйткені мына ойын сүйегінде өз 6 жағы бар, яғни әр жағында 1, 2, 3, 4, 5, 6 деген цифрлар ғана түсуі мүмкін. Соның біз нақты біреуін айтатын болсақ, ол уже элементар оқиға. Ол ары қарай бөлінбейді. Ал енді элементар емес оқиға қандай оқиғаны жатқызамыз? Мына ойын, оған мынадай бір мысал алайық. Ойын сүйегін лақтырғанда жұп сандардың түсуі десек, бұл бізде қандай оқиға болады? Элементар емес оқиға. Неге? Өйткені жұп сандармен түскен кезде біз бірнеше оқиғаға бөлуімізге болады. Қандай оқиға болуы мүмкін? Ең бірінші жұп санымыз ол 2-нің түсуі. Бұл бір оқиға. Екі жағымен түссе, 2 деген жұп саны, ол бір оқиға. Тағы да бір оқиғаға бөлейік. Келесі. Міне қараймыз. Жаңағы жұп дегенге біз бөліп отырмыз. Бір оқиға шығып отыр. Келесі екінші оқиға. Тағы қандай түсуі мүмкін? Жұп десе, бізді қанағаттандыратын ол мысалы 4-тің түсуі. Келесі үшінші оқиғамыз ол 6-ның түсуі. Міне біз осылай 3 оқиғаға бөлдік. Жаңағы бір оқиғаны. Ол оқиғамыз бізде қандай болды? Ойын сүйегін лақтырғанда жұп сандардың түсуі дедік. Содан біз міне 3 оқиғаны бөліп алып отырмыз. Біреуі 2-нің түсу оқиғасы, екіншісі 4-тің түсу оқиғасы, үшіншісі 6-ның түсу оқиғасы. Дәл солай тағы бір мысал келтіруімізге болады. Егер жұпқа қарама-қарсы, мысалы тақ сандардың түсуі дейтін болсақ, онда бізде қандай сандардың түсуі шығады? Мына 1-дің түсуі, екінші жағдай 1 деген тақ сан, келесі 3 деген сан. Үшіншісі ол бізде 5 деген сандардың түсуі. Осы 3 санның түсуі 3 түрлі оқиғаны береді. Жаңағы тақ сандардың 3 түрлі оқиғасы. Бұндай оқиғаларды біз элементар емес оқиға деп атаймыз. Ал біз нақты мына жерде бір 5-тің түсуі дейтін болсақ, бірақ жағдай ол. Оны ары қарай біз бөле алмаймыз. Сондықтан ол элементар оқиға болады. Ал бірнеше оқиғаларға бөлінетін болса, оны біз кезде элементар емес оқиға деп атаймыз. Енді күтілетін оқиғаны беретін тәжірибе нәтижесі қолайлы нәтиже деп аталады дейді. Оған мысал мен төмендегідей көрсетіліп тұр. Сыныпта 25 оқушы бар. Олардың 17-сі ер бала дейді. Енді бір осы оқиғаны белгілеп алып, бізде А оқиғасы. А оқиғасы бізге не туралы айтады? Кездейсоқ таңдап алынған оқушы ер бала дейді. Яғни мына А оқиғасы тек ер балаларды ғана таңдайды екен. Онда А оқиғасының қолайлы нәтижесі 17-ге тең дейді. Неге? Өйткені бізде сыныпта барлығы 25, ал бізге қолайлы А оқиғасы үшін қолайлысы ол тек ер балалар. Ал ер балалардың саны ол бізде 17-ге тең екен. Немесе тағы да бір мысал алуымыз болады. Қорапта бізде қанша? 3 жасыл, 4 сары, 5 қызыл шар бар дейді. Енді біз бір Б оқиғасын алайық. Бұл Б оқиғасында біз тек қызыл шарларды алатын болсақ. Енді бұл жерде біз үшін қолайлысы ол мына 5-ке тең болады. Өйткені бізге керек тек қызыл, сол қолайлы нәтиже. Қолайлы нәтиже. Бізге қолайлы нәтиже деп аталады. 5 деген сан. Бізге керектісі сол. Ал енді келесі төменге түсетін болсақ, бізге не дейді? Мүмкіндіктері бірдей болатын тәжірибенің нәтижелері тең мүмкіндікті нәтижелер деп аталады дейді. Оған да біз мына мысалды қарастырамыз. Ойын сүйегін алып қарастырып көрейік қазір. Төменге түсіріп қояйын осы ойын сүйегін. Осыған қатысты бізге бір мысал береді. Міне. Осы ойын сүйегін лақтырғанда дейді, тең мүмкіндік нәтижелер шығады. Қандай? Ойын сүйегін лақтырғанда бір цифр түседі. Бір жағдай. Келесі 2 цифр түседі. 3 цифр түседі. Бөлек-бөлек түседі. Мысалы, олардың әрқайсының шығу мүмкіндіктері бірдей. Сондықтан бұл жерде оларды тең мүмкіндікті нәтижелер деп атайды. Тең мүмкіндікті нәтижелер.
Ал жаңағы мына мысалға келетін болсақ, бұл бізде тең мүмкіндік нәтижеге жатпайды. Өйткені жасылдың шығуы 3, сары 4, 5, қызыл барлығы бірдей нәтижеге ие емес. Бұл жерде ең көп шығуы мүмкін ол мысалы қызыл, одан кейін сары, өйткені оның саны көп, 4. Мүмкін болатын жағдай бар. 5 көбірек шығуы мүмкін ғой басқаларға қарағанда. Қызыл шығуы мүмкін. Вот осындай біз тең мүмкіндікті нәтижелер деп ала алмаймыз. Тең мүмкіндік нәтижелерге мынадай, яғни әрқайсысының нәтижесін, шығу нәтижесі бірдей болатын болса, біз оларды тең мүмкіндік нәтижелер деп атай дегенбіз. Ал енді келесісі. А оқиғасы орындалмағанда ғана орындалатын А штрих оқиғасы А оқиғасына қарама-қарсы оқиға деп аталады дейді. Оқиғалар қарама-қарсы деп бөлінеді. Оған мысал ретінде қараймыз. Өзара қарама-қарсы оқиғалар ату барысында нысанаға тигізу дейді. Бұған қарама-қарсы оқиға ату барысында нысанаға тигізе алмау. Түсінікті нәрсе, иә? Жүйенің барлық элементтерінің жұмыс атқаруы. Бұл жерде барлық жұмыс істейді деп тұр да, ал оған енді қарама-қарсы нәтиже ол не ол? Біреуі немесе ең болмағанда біреуі жұмыс істемей қалса, уже мынаған қарама-қарсы болады екен. Келесі тиынның елтаңба жағымен түсуі дейді. Бұл оқиға қарама-қарсы оқиға тиынның сан жағымен түсуі. Яғни оқиғаларды біз жаңа айттық, белгілейміз дедік. Мысалы тиынның елтаңба жағымен түсуі десек, ол бізде А оқиғасы деп белгілесек, ал елтаңба жағымен түспей оған қарама-қарсы түсетін болса, ол қарама-қарсы оқиға десек, оны біз А штрих деп қоюымыз керек екенін түсінеді. Бұл бізге екеуі бір-біріне қарама-қарсы оқиға екенін білдіреді екен. Ал енді осыларға байланысты оқулықтан бірнеше мысалдар қарастырып көрейік. Не туралы айтылып жатқанын қарап көрейік. Мысалы 31-ші есеп. 9-шы сынып оқушылары арасынан кездейсоқ таңдап алынған оқушы дейді. Бұлар қандай болуы мүмкін? Мүмкін емес. Ақиқат немесе кездейсоқ оқиға бола ма? Енді қараймыз. 9-шы сыныптың ішінен таңдап алынған бір оқушының ер бала болуы. Ол қай оқиғаға жатады? Мүмкін емес па? Таңдап алған кезде ер бала шықпай ма? Шығуы мүмкін, иә? Сондықтан ол мүмкін емеске жатпайды. Ақиқат дейді. Біз 9-шы сыныптың ішінен кез келген біреуін таңдасақ, ол міндетті түрде ер бала шыға ма? Расымен ер бала шығады деп айта алмаймыз, иә? Оның ішінде өйткені 9-шы сыныпта қыздар да оқиды. Ол таңдап алған қызымыз, ой, бір адамымыз ол қыз да болып қалуы мүмкін. Сондықтан бұл ақиқат деп айта алмаймыз. Немесе кездейсоқ дейді. Кездейсоқ оқиға деп біз жаңа айттық, иә? Орындалатын немесе орындалмайтын оқиғалар міне тұр, иә? Кездейсоқ оқиға. Жоғары жақта қарастырған болатынбыз. Кездейсоқ оқиғаға біз мысал келтірдік, міне тұр. Кездейсоқ оқиғалардың мысалы дейді. Тиімді лақтыру барысында оның бір жағдайларда елтаңба жағымен түсу, кейбір жағдайларда елтаңба жағымен түспеу міне тұр. Тәжірибе барысында орындалатын немесе орындалмайтын оқиғаларды біз кездейсоқ оқиға деп атайды екенбіз. Міне сол бізде, яғни біріншісі қандай болады екен? Бізде есеп нөмірі 30-да бірінші есеп. Біріншісі бізде қандай болады? Кездейсоқ. Келесі екіншісі қандай болуы мүмкін, иә? Жасы 14-ке тең дейді. Енді ол да бізде қандай оқиға? Мүмкін, иә? 14-ке 14 жастағы бала 9-шы сынып оқи ма? Ол да мүмкін, иә? Мысалы сыныпқа 5 жастан баратын болсақ, онда 14 жасында 9-шы сынып оқуы мүмкін. Бірақ 14 болмай қалуы да мүмкін ғой. Ол мысалы бір сыныпта әртүрлі жастағы оқушылар бар. Кейбіреуі 12 жаста, 13 жаста, кейбіреуі 15 жаста оқып қалуы мүмкін, кейбіреуі 14 жаста оқып қалуы мүмкін. Бұл да сондықтан кездейсоқ оқиғаға жатады екен. Ал енді жасы 14 айға тең дейді. 14 айға тең. Бұл қандай оқиғаға жатады? Үшіншісі. 14 айға тең оқушы 9 сыныпта оқиды ма? 14 ай дегеніміз 1 жыл 2 ай деген сөз ғой, солай ма? Ол мүмкін емес оқиғаға жатады. Мүмкін емес оқиға. Келесі 4-шісін қарастырып көрейік. 4-шісінде бізде не дейді? 5 жастан үлкен дейді. 5 жастан үлкен оқушы 9 сыныпта оқиды ма? Кез келген оқушыны аламыз, ол 5 жастан үлкен ба? Үлкен, иә? Яғни бұл қандай оқиғаға жатады? Бұл бізде ақиқат оқиғаға жатады екен.
Тура осылай біз кез келген талдай беруімізге болады. Мысалы, тағы бір мысалды қарастырып көруімізге болады. Так, былай дейді, бүгін қалада барометр қалыпты атмосфералық қысымды көрсетіп тұр дейді. Шайнектегі суды 70 градус температурасында қайнайды дейді. Шайнектегі су. Су бізде 100 градуста қайнайды деп өткенбіз, иә? 70 градуста қайнай ма? Жоқ. Сондықтан бұл қандай оқиғаға жатады? Мүмкін емес оқиғаға жатқызамыз. Міне жазылып тұр астында, мүмкін емес оқиға, ақиқат оқиға, немесе кездейсоқ оқиға екенін ажыратуымыз керек. Келесі, температура минус 9 градусқа төмендегенде шалшықтағы су қатты дейді. Мұз қатты деген сөз ғой енді. Бұл оқиға қайсысына жатуы мүмкін? Минус 9 градуста шынымен де шалшықтағы су қатады ма, қатпайды ма? Әрине қатады. Ол қандай оқиғаға жатады? Бұл бізде ақиқат оқиғаға жатады. Ал мынауымыз бізде мүмкін емес оқиға дейміз, иә? 70 градуста су қайнауы мүмкін ба? Жоқ. Келесі есептерді осылай қарастыруымызға болады. Тағы да үш бұрыштың қабырғаларының келесі 33-ші есеп ұзындықтары өлшенді дейді. Сонда әр қабырғасының ұзындығы қалған екі қабырғасының ұзындығының ұзындықтарының қосындысының мәнінен кем болып шықты дейді. Оқиғасы қандай оқиға? Мүмкін емес оқиға ма? Ақиқат оқиға ма? Немесе кездейсоқ оқиға ма дейді. 7-ші сыныпта өткенбіз осы үш бұрыштың қабырғаларына байланысты теңсіздіктерді. Так, 30-да 3-ші есеп. Үш бұрыштың әр қабырғасының ұзындығы қалған екі қабырғасының ұзындықтарының қосындысының мәнінен кем болып шықты дейді. Бұл бізде орындалатын оқиға, нақты орындалатын. Үш бұрыш жасау үшін бізде осындай шарт орындалу керек. Кез келген бір қабырғасы қалған екі қабырғасының қосындысынан кіші болу керек. Бұл қандай оқиғаға жатады? Бұл бізде қандай оқиғаға жатады екен? Ақиқат оқиғаға жатады екен. Енді келесі мына жерде бізге мүмкін емес ақиқат немесе кездейсоқ қандай оқиға болады дейді. Осыларды қарастыруымыз керек. Екі ойын сүйегі лақтырғанда дейді. Біріншісінде 2 цифр, екіншісінде 5 цифр түсті дейді. Яғни ойын сүйегінде бізде 1-ден 6-ға дейінгі сандар ғана бар. Сондықтан бұл жерде бізде 2 цифр түсуі де мүмкін, түспеуі де мүмкін. 5 цифр түсуі де мүмкін, түспеуі де мүмкін. 2-ге 1 дейді, түсуі де мүмкін, түспеуі де мүмкін. Сондықтан бұл қандай оқиғаға жатады? Біз соны жазып қоюымыз керек. Бұл бізде кездейсоқ оқиға. Келесі, екі ойын сүйегінде түскен ұпайлар санының қосындысы 1-ге тең дейді. Бұндай жағдай болуы мүмкін ба? Екі ойын сүйегін лақтырдық. Ойын сүйегі деген жаңағы біздің жоғары жақта қызыл мына нәрсені айтамыз ойын сүйегі деп. Бұл нәрсенің бір жағында ең кіші сан ол 1-ге тең. Екеуін лақтырдық. Екеуінен де минимум алатын болса, біреуінен бір түсті, біреуінен бір түсті, екеуін қосатын болса, ол 2 болады. Сондықтан мына жерде бізде ол мүмкін емес оқиғаға жатады. Осылай біз осы есептерді қарастыруымызға болады екен. Так, бұл жерде енді осы 30-да 4-ші есепті өздерің орындық жасындар. 30-да 5 қазақ тілі оқулығын кездейсоқ бір беті ашылды және сол жақ бетінде екінші сөз алынды. Алынған сөз ә немесе ң твердый знак әріптерінен басталады дейді. Оқиғасы қандай оқиға дейді. Енді мүмкін емес ақиқат немесе кездейсоқ болады дейді. Қандай болуы мүмкін? Оны да ажыратамыз, иә. Әден келетін сөз бар ма, ұңнан келетін сөз бар ма, мына твердый знактан келетін қатаңдық белгісінен келетін сөздер бар ма, соған қарай біз оны мүмкін емес ақиқат немесе кездейсоқ оқиғаларға жатқызуымыз керек. Өзара қарама қарсы оқиғаларға мысалдар келтіріңдер дейді. Бұған да мысалдар келтіруге болады. Жаңа жоғары жақта қарама қарсы оқиғалар қандай болды? Мысалы елтаңба жағымен түсуі немесе елтаңба жағымен түспеуі. Мысалы ойын түйегін лақтырған кезде оның 6 жағымен түсуі болса, оған қарама қарсы оқиға 6 жағымен түспеуі деген сияқты өздерін мысалы құрастыруларына болады. Келесі
30-да 9-ші есепте мынадай мысалдар берілген. Ойын түйінін лақтыру, бір түйінді лақтыру, екі түйінді лақтыру. Нәтижесінде орындалатын барлық мүмкін болатын оқиғаларды атаңдар деген. Бір түйінді лақтырған кезде қандай оқиға орындалуы мүмкін? Ақиқат оқиға орындала ма? Ақиқат оқиға бола ма? Болуы мүмкін. Кездейсоқ оқиға бола ма? Болады, оғанда құрастыруға болады. Мүмкін емес оқиға, оғанда құрастыруға болады. Мысалы, кездейсоқ оқиғаға елтаңба жағымен түсуде алатын болсақ, мүмкін түсуде мүмкін, немесе қиын жағымен түсуде мүмкін деген сақты осындай сөйлемдер құрастыруға болады. Келесі 30-да 10-ші есеп берілген оқиғаға қарама қарсы оқиғаны атаңдар дейді. Менің парталасымның есімі Әлібек те емес, Азамат та емес дейді. Оған қарама қарсы оқиға ол менің парталасымның аты Әлібек немесе Азамат деп айтсақ та болады. Ол мынаған қарама қарсы болады. Сонда қарама қарсы оқиғаларды белгілеуге құрастыруға болады деген. 30-да 11-ші есеп не дейді? Берілген оқиғаға мынаны айттық. 30-да 10-ші есепті қалдырып кеттік. Берілген оқиғаға қарама қарсы оқиғаны айттық. 30-да 11 берілген оқиғаға қарама қарсы оқиғаны атаңдар дейді. Тура сол сияқты түйінді лақтыру барысында сан жағымен түсті дейді. Оған қарама қарсы оқиға біз елтаңба жағымен түсті десек, ол жерде бір біріне қарама қарсы оқиға болып табылады екен. Осы жердегі қалған есептердің барлығын өздерің орындап шығасыңдар. Және оқиғалардың қалай бөлінетінін дұрыстап ұғынып аламыз. Қандай оқиғалар болды? Ақиқат, мүмкін емес оқиға, кездейсоқ оқиға, элементар оқиға, элементар емес оқиға, тең мүмкіндікті нәтижелер, қолайлы нәтиже. Міне бізге керекті осы қолайлы нәтиже деген нәрсе өте маңызды болады алдағы сабақтарда. Оны жақсылап түсініп алуымыз керек.